поэзиясының бастан аяқ рухани құндылықтарға, ислами өнегеге толы екенін қазақтың әрбір баласы мектеп қабырғасынан біледі десек артық айтқандық емес. Соның ішінде әрине көп жағдайда жырауларда елдік тақырыбы, отан сүйгіштік, жорық тақырыбы басым болады, жауынгерлік рух жоғары болады. Мұның өзі біздің көптеген жырауларымыздың поэзиясы 15-16 ғасырларға, яғни Орманбет би өлген күн, он сан ноғай бүлген күн дегілінетін алағайда бұлағайда өрлерге, біздің тарихи тамырлас халқымыз болып саналатын ноғайлы ұлысының ыдырау кезеңіне тап келгендіктен де оның мазмұны сол жорық үндеулеріне толы болып келеді. Дегенмен соның барлығында да жырдың басында, соңында үнемі Алла Тағала қаратқан сөздер айтылады. Ал ішкі мазмұнында қай уақытта болса да сол рухани өнегелік құндылықтар бірінші назарға алынып отырады. Мысалы, бір ғана Асан Қайғының «Еділ болда жайық бол» деген өлең қарасақ, атауынан да, ішкі мазмұнынан да тікелей қандай да бір ислами терминдерді, элементтерді таппайсыз. Бірақ оның бүкіл өн бойы сол исламда дәріптелетін рухани құндылықтарды насихат етеді. «Еділ болда жайық бол, ешкіменен ұрыспа, жолдасыңа жау тисе, жаныңдаяп тұрыспа» дейді. Немесе атаңның құны болса да, алдыңа келіп қалған соң, қол қусырып барған соң, аса кеште қоя бер, бұрынғыны қуыспа дейді. Көшетуін сай үшін, өлетуін тай үшін, тәуір көрген кісімен жалған айтып суыспа. Ашу дұшпан артынан түсіп кетсең қайтесің, төу жоқ терең қуысқа дейді. Ақын болса біреуде айыбын тапта ала бер, ерегісіп ұрыспа. Сенікі жөн болса да атың шықпас дұрысқа деген жолдарда кездеседі. Осын қай қайсын алып қарасақ та ашуды ауыздықтау, адамдармен достық қарым қатынаста болу, өткінші дүниеге алданбау секілді оның барлығы сол ислами құндылықтардан хабардар етеді. Шалкез жыраудың да өлеңдерін алып қарасақ осындай құндылықтарға толы. Мысалы, Битемірді қажылық сапарынан тоқтатуға айтқан жырын алып қарасақ, соның соңында жығылғанды тұрғызсаң, жылағанды уатсаң, қисайғанды түсетсең, Тәңірінің үйі Байтолла Сұлтан ием қарсы алдында жасапты деп айтады. Яғни ең алдымен халық үшін еткен еңбек, өзгелер үшін төккен тер, халыққа қарормандай халыққа қорған бола білген азаматтың ерлігі өзінің жеке басы үшін жасалған қажылық сапардан мыңсан есе қайырлы деп исламның рухын сезінгендіктен осылай толғап отыр. Немесе бір ғана тәкаппарлық менмендік мәселесіне қатысты Шалкез жыраудың ерекше бір нақылы бар. Ол да сол Битемірге арнаған екінші толғауында кездеседі. Еділден аққан сыз ашық, біз көргенде тебінге жетер-жетпес су еді. Телегей десін сайқалтып, жарқыраған беренді теңізетсе тәңір етті. Жағасына қыршын біткен тал еді, жапырағын жайқалтып, терегетсе тәңір етті. Тебінгінің астынан алабалта суырсып, тепсінісіп келгенде, тең атаның ұл едің дәрежеңді артық етсе тәңір етті деді. Мұхаммед пайғамбардың көкірегіңізде тарыдай менмендігіңіз болса, жұмаққа кірмейсіздер деген хадисі бар. Осы Шалкез жыраудың айтқан толғаулары тура сол хадистің мән мағынасын береді. Яғни бұл дүниедегі сол астамсып жүрудің, Құранда да айтылады ғой, жер бетінде астамсып жүрмеңдер деген аят бар. Сонда астамсудың қаншалықты ізгі мінез құлыққа қайшы іс-әрекет екенін жырау осы өлеңдермен білдірген. Жыраулардың бертінгі буынынан мысал келтірсек, көп адамға етене таныс Бұхар жыраудың тілек өлеңін айтуға болады. Бірінші тілек тілеңіз бір Аллаға жазбасқа, екінші тілек тілеңіз әр шұғылы пасық залымның тіліне еріп азбасқа. Үшінші тілек тілеңіз үшкілсіз көйлек кимеске, төртінші тілек тілеңіз төрде төсек татып жатпасқа дейді. Бесінші тілек тілеңіз бес уақытта бес намаз біреу қаза болмасқа. Осы жерге дейінгінің барлығы есебі сол ислами шариғи құндылықтармен өрілген. Оның бастапқысы өзіміз айтқандай Аллаға мадақ, бір Аллаға жазып қалмау, пенделіктен шығып кетпеу, екіншісі пасықтардың тіліне еріп рухын аздырып алмау, үшіншісі үшкілсіз көйлек кимеу дегеннің өзі, яғни кебін киіп, көрде жатпау. Өмірің ұзақ болса, неғұрлым ұзақ болса, соғұрлым сауапты істер жасауға, күнәлеріңе тәубе етіп кешірім сұрауға мүмкіндігің болады деген ғибрат жатыр. Төрде төсек татып жатпаудың да тағылымы сондай. Адам сау кезінде көбірек ізгілікті істер жасайды, өзіне де өзгеге де пайдалы болады. Алла әрбір аурудың емін қоса жаратқан демекші, аурудан сақтану мақсатында айтылған дүние. Ал бес уақытта бес намаз біреу қаза болмасқа деген ол түсінікті мұсылманның бес парызының бірі, ең сауабы мол, ең сұрауы көп амал намазды өтеу туралы болып отыр. Қорыта айтқанда, жыраулар поэзиясының мазмұны жан жақты терең болғанымен, оның көкте өтіп жатқан негізгі арқауы имандылық ұстанымдары және дін шариғаты, ислам шариғаты аясында қалыптасқан рухани құндылықтар болып табылады.